ханымның мұнарасы. Ертеде өткен бір заманда Тәңіртаудың жазығында Іле Дарияның бойында бір байдың жалғыз баласы болыпты. Байдың баласы асқан батыр екен. Ол кезде тартыспақ, алыспақ, салыспақ, сайыспақ, атыспақ секілді көптеген күш сынасатын өнер түрлері болыпты. Байдың ұлы солардың бәрінде қарсы келгендерді шыдатпай жеңе беріпті. Шу мен Іленің Балқаштың қалың қамысында жолын тосып атылған жолбарыстардың басын жарып, жағын айырыпты. Жігіт Шудың басында қырғыздың бір мансабының бойжеткен қызына ғашық болады. Қыз ақылды, сымбатты, аттың құлағында ойнайтын шабандос, сұңқар ұстап, құс аулайтын, ат үстінде ерлерше сайысады екен. Қыз да жігітті бір көргеннен ұнатып жақсы көріпті. Жігіт әкесіне қалайда осы қызға құда түсіп, алып беру туралы тілегін білдіреді. Құда түсу қыз айттыру болады. Қыздың әкесі ұлдың әкесінен қызының қалың малына 200 түйе, 3000 жылқы, 5000 сиыр, 10000 қой сұрайды. Мұндай есепсіз көп қалың мал сұрағанға қыз айттырып келгендер қорланғандай болады. Арада біраз уақыт өткенде жігітке қыздан хабар келеді. Қыз жігітке берген уәдесіне берік екенін, бірақ әкесі Бадақшаның бір байымен құдаласып, өзін соған ұзатпақ болып жатқанын біледі. Жігіт пен қыз уәделеседі. Қыздың ауылы жаңа жайлауға көшіп қонып, Бадақшаннан келетін құдаларын сол жаңа жайлауда қарсы алмақ екен. Жігіт қыздың ауылы жаңа жайлауға көшіп бара жатқанда келетінін жеткізеді. Уәделі кезде жігіт жолдастарымен келіп, көшке жүйрік байтал мініп шыққан қызды алып қашып кетеді. Артынан қуғыншылар шығады. Жол жөнекей қарақшылар жол тосады. Жігіт таудың тар жолдарын, даланың соқпақтарын басып өтіп, қуғыншылардың тосқауылынан аман шығады. Шудан өтіп, Балқашқа жетеді. Одан әрі Ілеге келеді. Кешқұрым Іленің жазығына аттарын отқа жіберіп, өздері сол жерде түнеп шықпақ болады. Қыз дәрет алып, кешкі намазын оқу үшін оңашаланып, көл жағасындағы қамысқа барған екен. Кенет қыздың шыңғырған үні шығып, тым-тырыс бола қалады. Жігіт қаруын ала сала жүгіреді. Жігіт қыздың жыртылған сырт киімін, жерге тамған қанын алып жолбарыстың ізін көреді. Қыздың аты Ай ханым екен. Жігіт Ай ханымның қайғысын өлгенше ұмытпайды. Іле мен Шудың бойындағы жолбарыстарды жалғыз аулап қырады. Қыздың қаны төгілген жерге мұнара тұрғызыпты. Содан бері бұл жер ханымның мұнарасы деп аталады. Елдос Тоқтарбай мен Ерасыл Толымбекұлының Жетісу өңірінің аңыз әңгімелері кітабынан.